Назарларыңызда КТР 250 куб 07 деген модель. Алды міне май тормоз, дискі тормоз. Алды арты бәрі сондай. Карбюратор әдеттегідей карбюратор, моторы болса бір цилиндрлі, төрт тактылы 250 куб мотор, Зуншин мотор. 25 аттың күші бар. Мыналардың бәрі міне өте жоғары деңгейде жасақталған. Тормоздардың бәрі міне мына сияқты. Бұралады, айналады, в общем, сынып қалудан, зақымдалудан сақтануға болады. Щитоктар болса электроник, фарлар бәрі LED диод, ең соңғы немен жасақталған, в общем, дальний, ближний бәрі бар міне. Өте жарық. Багы болатын болса бір 6-7 литрдің көлемінде. Или 9 литр ма енді. Осы көлемде ғой, в общем, енді өздеріңіз білесіздер. Артқа адам отыратыны бар. Амортизатор бәрі. Жоғары деңгейде жасақталған таза эндуроның амортизаторлары. Әдеттегі амортизатор емес мынау. Үлкен фермалардың жаңа брендовый амортизаторлар. Сепной мотор. Міне 250 куб 2024 жылы жаңа шыққан модель. Енді үлкендігі 0,6-ға ұқсап қалады. Жалпы дизайн, жалпы көрініс осындай. Тағы қай жерін айтайын, қай жері қап қалды жазасыздар. Септері болса сальникті сеп. Ең шыдамды сеп міне. Сары сеп. Артқы амортизатор болса ортасына орналасқан. Алыс артуға, биіктетуге болады. Енді эндуро айдайтын кісілер болса біледі. Скорость бір астыға, қалған үстіге 5 сатылы скорость. Мыналардың бәрін енді мотоцикл айдайтын кісілер біледі. В общем, алам десеңіздер осы Мото Қазақстан. Тағы да көрсете кет. Міне, мына жақтағы модельдер де ұқсас, КТР 07. КТР 07-нің мындай ақ цветтері де бар. Характеристика бәрі ұқсас, просто цветтері ұқсамайды. Мынау енді ұқсамайтын модель 300 куб. Бұл CS 315 деген модель екен. Бұл енді вообще мощный ұқсайды. 300 куб бұл. Енді мына КТР 07 007 DID дейді. Бұның қанша куб екені жазылмаған. 300 куб екен, міне жерінде жазулы, міне 300 куб. Міне, эндуро сұрасаңыздар, эндуро. Бұда да, в общем, 2024-тің модельдері бәрі. Міне. Көбінде мына сияқты болмайды, мыналарда бар екен. Мынаны оталдырыпты, ой, ыстық. Осындай, осындай, в общем. 300 кубтың характеристикасына, 300 кубтың видеосына жеке тоқталатын боламыз. Просто анау 07-ні көрсетіп отқан соң сіздерге көрсете кеткен. Сосын пакистанский Honda, таза оригинал Honda. Міне. ISR дей ма, ITR дей ма, 110 куб. Сосын міне мына сияқты битбайктар да бар, эндуро. Былай, былай, былай кішірейіп, кішірейіп, ең соңында, в общем, міне тізеден кеп тұр ғой эндуралар. Қаз қатарымен міне. Эндуро сұраған кісілерге эндуро бар. Толық сипаттаманы осы видеоның астына жазатын боламын. Сол жерден қарайсыздар. Егжей тегжейлі сипаттама болады. Мына жерде де өзінің жазғандар бар екен. Жоғары көлемде сипаттама жазылатын болады. Мотордың іші, сырты, диаметрі, биіктігі, салмағы, өлшемі бәрі жазылатын болады. Толықтай видеоның астындағы КТР 07 жайлы сипаттаманы қараңыздар.